Ал ажырасудың машақаты мұнымен тәмәм емес. Енді екі ортада қалған баланы қос тараптан тәрбиелеу бар. Мұнда айтпағымыз алимент мәселесі. Міндеттілер міндетті ақысын төлей қойса жақсы ғой. Жоқ. Ел бойынша алимент төлеуден жалтарып жүргендердің саны еселенгені былай қойсын күрт өскен. Тіпті біздің өңір бұл бойынша 6-шы орында тұр. Төлеуге тиістілерден қажетті төлемін өндіре алмай жүрген тарап, енді мардымды мәселені майшаммен қарамақ. Өңірге арнайы келген Қазақстан Республикасының жеке сот орындаушы палатасының төрағасының қатысуымен жиын өтті. Толығырақ тілшіміз Нұрлан Әбдікәрім тарқатады. Алименттерді өндіріп алу, ал оларды тиісінше орындамау қоғам арасында резонанс, әлеумет арасында шиеленісті туғызғаны рас. Айтар болсақ, ел бойынша 191 мың адам міндетті алиментті төлеуі тиіс екен. Алайда олардың басым бөлігі жұмыссыз, не мүліксіз, не ақшасыз болғандықтан қарамағандағыларға қажетті қаражатты қалтасынан тауып бере алмай отыр. Енді жауаптылар бұл шиеленген мәселенің түйінін былай шешпек. Алименттердің тізімін алып келдім. Акиматтарға жұмысқа орналастыру көмек ретінде шаралар бар. Жеке ярмарка вакансия өткізу. Іздеуде жүрген должниктарды списокты неге полиция органы бергізілді. Олар енді осы шаралары бойынша қысқаша мерзімде оларды тұратын жері анықтап сот орындаушыларға жауап береді. Өңіріміз алимент тақырыбы бойынша 6-шы орында тұр, яғни көрсеткіш көп. Айтар болсақ, облыстың сот орындаушыларына 11326 алименттік іс жүргізу тіркелген екен. Алайда арасындағы 451 проблемалық істің 126-сы ғана бүгінде әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Должник алиментті төлемей отырған кезде ол бірінші категория болып есептенеді. Штраф ол 4-ші категория, ол оны әрине төлемейді. Тағы да бір орындалмайтын исполнительді документ біз туындырып атырмыз. Сол себептен соттарға әрбір случай оценканы сот береді, но бірақ по возможности әкімшілік арест ретінде жауапқа тартсын деп ойлап отырмын. Жиын барысында облыс әкімінің орынбасары Бекболат Орынбеков борышкерлердің құжаттары қайта тексерілетінін айтты. Өйткені біраз жалған құжаттар бір бөлік. Екінші мәселе жұмысқа қабілетті азаматтар жұмыс алымен тартылмайды, ол екі. Үшінші мәселе мынау үйдің келетін кірістер жаңа балаларға қазір бір аптадан жаңа оқу жылы басталайын деп жатыр. Кіріс мәселесі өте күрделі болып отыр. Осылайша жауаптылар тиісті алимент төлеуден жалтарғандардың жолын бөгеуде жүйелі жұмыстар жүргізбек. Ол үшін үш тарапты меморандумға да қол қойылған. Тек мамандар онда көрсетілген жоспардан жаңылмаулары тиіс. Аят Асқарбекұлы, Нұрлан Әбдікәрім, Санат Аралбек, 77 News.